Исен мысы сифирда яңалықлар шығарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олға тоба қой бір темалар турында. Татарстанда йылға әлі нығырға үлгірмәген әбуз үстінде енді бірінші ғадеттен тыш хәл де тіркелген. Шоллы сулықларында хәзір хәлләр нишігірек. Сулықтағы тоғын бір ұшырақ әзденгіна ғадеттен тыш хәлге әйленмеші қолған. Не болған? Шоллыда жәмәғәт транспорты үшін тикшіру планлаштырыла. Мұның сәбәбі неде? Татарстанда йылға әлі нығырға үлгірмәген бұз үстінде бірінші ғадеттен тыш хәл. Әкөптен түгілгіне Олабуға районында күймеде қолған тоғын үш болықшыға ердем керек болды. Бұз үстінде хәлләр хәзір неші керек? Бұқақта Лилия Гатина білді. Йылдан йыл шоуларының болық тұту урынары өзгермей. Бұз осыннан болық тұтарға яратушыларының камыда, табиев йор бойында да үшіратырға бұла. Ешкіна болықшылар тұйылған зонада түбен камы, ғысы, платинысы йонында да борлыққа келе. Олар шулай оқ мәлекет йылғасында да бар. Болық тұтушылар біздің тұшыру түркімін ғам кіші күймелер бойынша дәулет инспекциясы қызметкерлерін көруге қошарға тұтынды. Шулайда барысы да әлі нығымаған бұзға шығарға ошық. Мый Виктор Степанов йорты ғымырын болықшылыққа берген. Ойланылмаған одымлардан нашар хәлләргә кетерге мүмкін икенлеген ул яхшы оңлый. Шуңа күрә дә оның сүзләренчә ул әлі бирдәге хәлләрне карарға гына килгән. Очень рано. И потому что, ну, как сказать, не замерзло еще. Мороза-то не было. Вот. Так что немножечко подождем. Как Дедушка Мороз скажет, прижмет градусов 15, вот тогда уже, пожалуйста, выходи. Қой біреулер әлі қорап қына юрей, икінші біреулер инді бұз үстінде. Ғадеттен тыш хәлләр министрлығының қойнар ілімтесіне инді бұзда балалар болу турында да хәбәрлер келе башлаған. Мұндай шырларда су объектларында тәулік бойы кезу тұру ұйыштырылған. Патрульлік итерге дәулет инспекторлары түркімі шыға. Толщина льда, значит, у нас доходит где-то в пределах 3-4 сантиметра. Естественно, это очень критическое состояние, критическая величина. И, естественно, проваливание здесь очень высоко. А некоторые места у нас даже вот имеются, где открытая у нас вода, естественно, там льда нет. 7 сантиметрдан да кимрәк қолынлықтағы бұз үстіне шыққан үшін 1500 сум көлемінде административ штраф йоны. Бәлік болмағаннары тұтылған ұшырақта ісі оларның әтиенілеріне 2000 сум көлемінде штраф солына. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Йоңалықлар. Сулықтағы тоғын бір ұшырақ әзденгіне ғадеттен тыш хәлге әйленмеше қолған. Баржы якорден үзілген. Оғым аны түбен камығасы йоғына олып кеткен. Ләкин бәхеткә қоршы оны уақытында туқтатырға өлгірділер. Бошланғыш сәбәплер турында қызметтәшім материалында. Йоршалы сутнылар юру кампаниясында хизмет тикшеруі башланды. Башлангыш мәгълүматларга караганда бір күн элек түбен кама ғысына су ағызу планаштырылған болған. Шуның орқасында күшлі йылға ағымы барлыққа килергә мүмкін. Күшлі су ағымы белән бункер баржасы якорьдан үзілген. Ол онда 17 ноябрьдан бирле торган. За это время были различные погодные условия, в том числе и сильные ветра. Столкновение баржи с другими судами либо сооружениями не произошло. Баржа технически исправна и не эксплуатировалась ввиду окончания навигации. В результате произошедшего гидротехническим сооружением ущерб причинен не был. Білгішлер бункер баржасын текшіргені зиян болмаған кібігі қоталарда йоқ. Камы транспорт прокуратурасында хабар етулерінше, кешкі сағат 8-лер тересінде ол якорьден үзілген. Оғым оны гидроэлектростанция йоғына олып кейте башлаған, әлекен баржының үзілуі хоқында вақытында біліне. В целях предотвращения столкновения и безопасности плавания турбины Нижнекамской ГЭС были приостановлены. В настоящее время Камской транспортной прокуратуры проводится проверка, и в случае выявления нарушений будут приняты меры прокурорского реагирования. Мұннан тышы баржа хужасы вазифаи затларының ғаммәлеріне бәйе бирләшек. Лилия Гатина, Ильмира Гайнадзинова, Ленар Султанов, Йоңалықлар. Бұл атнада жәмәғәт транспорты үшін тикшеру планлаштырыла. Бұл хоқта хужалық жетекшілері білен кеңешме оқытында хәбәр еттілер. Мұның сәбәбі пассажирларының шиқаятлері. Рейд қәкімлеріне оларға тәкдим еттілер. Тулыра қолдағы материалда. Автобуслар ғана түгіл, трамвайлар да нықлы тикшіруге әлегешек. Олардың үш сифатын бейлеешекләр. Тикшіру бұл атнада оқ болшылана. Пассажирларының хәр мүрежағаты қоралашақ деп оңлаттылар мэрияда. Пригласите заявителя. Тот, кто обращается, он тоже должен видеть.
во-первых, а, что его обращение без внимания не остается, во-вторых, воочию заявитель сам увидит, работает или не работает общественный транспорт. Түрлі құшыматлар ердемінде жемеғат транспорты харекетін күзетті болам. Шулық уақытта пассажир тошушылар өздері кешірген ауырлықлар тұрында сөйледілер. Сейчас у нас все машины, машинах установлены терминалы, что отвлекает водителя от управления. На ряду маршрутов уже у нас, значит, имеются вывески QR-код, которым можно свободно оплатить. Шулайок терминалларына яңарту ішу олы барла. Олар зур автобусларда урнаштырылашак. Кондукторсыз түләу ысулы инде трамвайларда сыналған. Доля безналичных плат за проезд достигает 50%. Нам бы, конечно, хотелось, чтобы она достигала 80% и более процентов. Мы к этому идем. Во-первых, это позволит более четко вести учет весь, проще, упрощает учет всей доходной части. А во-вторых, это, значит, тогда можно будет ставить вопрос уже о бескондукторном обслуживании трамваев, что, в принципе, даст возможность предприятию, ну, экономить на этих расходах. Мұнан тыш, яңа автобуслар сатып алу мәселесі де хәл ителе. Әлгі моделлер рәті белгіләне деп хәбәр итті Башқарма комитет жетекшісінің бірінші орын басары Ильяс Зуев. Зур проектларда ғамәлге ашырылашақ қауларының бірсі трамвай тормағын түзу. Ол мәлекес ор яғын ғыз пистәсі білен тұташтырыға тиеш. Ишлер екі этапта башқарылыр деп планаштырыла. Лилия Гатина, Ильмира Гайнадзинова, Ленар Султанов, яңалықлар. Радио олып борышыларынан шираттағы бүлек. Күңіл радиосы Облыка 53 реста клубы білен бірлікті шоғлы холқын хәм шахар кунақларын күңіл пати деп исімленген тотарша дискетүкке шоқыра. Кеше дәуамында сізні яхшы кайф, шәп бүлекләр хәм популяр тотар эстрадысы артистлары шығышы күті. Куб санлы сыраулар бойынша Күңел радиосы шоулыда традицион Күңел пати ұйыштыра. Ләкин элек әлеге кеше пляжда болса, 23 ноябрьда ол Облыка 53 ресторан клубында узашақ. Элек Күңел пати деп есімләген татарша дискотека біз жей күні гіне өткерілейді. Хазір біз оның форматын өзгертірге болды. Хәм өзі біздің тыңлаушыларымызны да, өзі біздің телевизор қораушыларымызны да ел дәуамында сүйіндірірге тілейбіз. Хәм шираттағы шындай дискотека біз шушы күнерді болашақ. Келігіз, өз көздәріңіз білен көрігіз, хәм рәхатленіп ел етігіз. Яхшы кәйіп хәм бүләкләрдән тыш шоулы халқын хәм шәһәр кунакларын татар эстрадасының популяр артистлары Полина Әхмәтшина, Рәфис Кәлимуллин һәм Рузилә Хәйретдинова чыгышлары да көтә. Ел буена һәр кем энергия һәм дәрт алачак. Барыгызны да 23 ноябрьдә кичке сәгать 9-да Облыка 53 ресторан клубында көтәбез. Бу сізге жеткересі сұңғы мәғлімәді бісейді. Мен Руслан Харисов, сіздің білен сау болашам. Исен, имен болығыз. Сатып алдым кэшбэк, сатып алдым кэшбэк. Акбарс банкның мир дебет картасы хәм бар нәрсәгә 10%-лы кэшбэк белән бу процесс бер кайчанда тукталмаячак. Акбарс онлайн кушымтасын урнаштырыгыз һәм картаны бушлай рәвештә рәсмиләштерегез. Остановить развитие близорукости у детей сегодня – это реально. Опытные офтальмологи сети салонов «Оптики Регион» подберут вам очковые линзы «Стелласт», которые обеспечат не только четкое зрение вдаль, но и позволят контролировать прогрессирование миопии. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3 тысячи рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. Карта забот о платежной системе МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru.